Сомали астанасындағы жарылыстарды Аль-Каида мен байланысты Аш-Шабаб тобы мойнына алды. Аталмыш топ өкілдерінің мәлімдеуінше содырлар қонақ үйдегі барлау қызметкерлерін көздеген екен. Естеріңізде болса, күні бұрын ел астанасы Могадишо қаласындағы қонақ үй маңында 3-1 жарылыс болып, салдарынан 11 адам көз жұмған. Тағы 17 кісі түрлі жарақат алды. Жарылыстардан кейін де қонақ үй аумағында атыс болған.